Тимур Кенжибаев Петропавл қаласында тұратын шебер, негізгі мамандығы банкир болған ұста, қазіргі таңда шеберхана ашып, өзінің сүйікті ісімен айналысады. Оның қолынан шыққан бұйымдар қазір үлкен сұранысқа ие. Толығырақ тілшіміздің бейнематериалында. Тимур Кенжибаев арнайы дәнекерлеуші мамандығында оқымаған, бұрын қаржы саласында қызмет атқарған. Бірақ бала күннен қолдан бұйым жасағанды жақсы көреді екен. Сүйіктісімен айналысу үшін кәсібін енді бастағандарға арналған курстан өтіп, грант жеңіп алған, түскен қаржыға шеберханасына қажетті бұйымдар сатып алып, өз ісін бастапты. Я понял, что это дело мне очень нравится, я его люблю. Маған бұл іс қатты ұнайтынын түсіндім. Сол себепті бос уақытымның барлығын осы іске арнағым келді. Банктегі қызметімді тоқтатып, сүйікті ісіммен айналса бастадым. Қазір құрылыспен, жөндеу жұмыстармен айналсамын. Металмен жұмыс істеймін. Бес баласы бар шебер ертегі кейіпкерлерінде жасайды. Оның қолынан шыққан Кинг-Конг, робот, сарбаз және ғажайып құс нағыз қиял әлемінен түскендей әсер қалдырады. Көп бөлігі газ баллондарынан жасалған. Шеберді керекті материалдармен достар қамтамасыз етеді. Немесе өзі металл базасынан бар балады. Ол бір орында істе тоқтап қалмақ емес. Ісін әрі қарай дамытқысы келеді. Бұл диаметр 50 не, одан да жоғары қазандарға арналған пештер. Мұнда тұрғаны кішкентайлары. Мен бұларды әлі жасап жатырмын. Ал мұнда 30 сантиметрлік пештер. Бірақ көбі үлкен қазанға арналған пештерге тапсырыс береді. Облыстық мұражайда шебердің 10-нан астам туындысы қойылған. Мысалға мына туындысы газ баллондармен өрт сөндіргіш құрылғылардан жасалған. Оны шебер өзінің кенже қызының есімімен Камила деп атапты. Айта кетейік, биыл облыстық мәдениет басқармасы Тимур Кенжибаевтың үміткерлігін өнер саласындағы Умай ұлттық сыйлығына ұсынған. Нәтижесі 90 айында белгілі болмақ. Құралай Алтынбекқызы, Индира Баймұхамед, Михаил Казначеев, жаңа уақыт, Петропавлдан.